Саламатсыздар ма студенттер. Қазақстанның ежелгі және орта ғасырдағы тарихы пәнінен дәрісімізді бастаймыз. Дәріс тақырыбы 16-шы ғасырдағы қазақ хандығы деп аталады. Бұл тақырыпта біздер ең бірінші қазақ хандығының құрылуы, зерттеулер және мәселелер осы қазақ хандығының құрылуына қатысты кейбір таласты пікірлерге тоқталамыз. Қасым хандығы тұсындағы қазақ хандығы, Қасым ханға қатысты жеке Хақназардың өзіне қатысты тарихи зерттеулер мен пікірлерге тоқталатын болады. Жалпы ол хандықтардың саяси тарихы мәселесі сіздер семинар сабақтарында айтатын боласыздар. Өздеріңізге белгілі жалпы қазақ хандығының құрылуы неше туралы көптеген ғалымдардың еңбектері отан тарихында қалыптасқан бірыңғай пікірлер бар. Дегенмен де соңғы жылдары осы қазақ хандығына қатысты жаңа пікірлермен отандық тарих ғылымы толығуда. Кезінде сұлтандықтың қазақ хандығын зерттеуші ғалымдардың бірі сұлтандықтың өзі қазақ хандығының өзі құрылуы бір шағын оқиға уақытты қамтыған оқиға емес, бірнеше кезеңге созылған оқиғадан болды деп айтып кеткен болатын. Алдарыңызда міне сұлтандықтың сөзінен өзімді келтіріп отырмын. Қазақ хандығының құрылуы дейді бір оқиғамен жүзеге асқан жоқ, ол сипаты жағынан күрделі, уақыты жағынан ұзаққа созылған көп астарлы процесс болып дейді. Атап айтсақ, саяси процесті этикалық процессімен қатар дамып бастасып жатты дейді. Яғни бұл жерде этикалық та саяси да процестердің қазақ хандығының құрылуын қамтамасыз еткен деп айтылады. Жалпы қазақ хандығы құрылуын барысын 10 жылдан астам уақытқа созылып бірнеше кезеңнен тұрды деп санаймыз. Бізге белгілі керей мен жәнібектің әбілқайыр ханынан бөлініп кетуі бұл қазақ хандығының бастапқы құрылуының бастапқы оқиғасы болса, ең дешті қыпшақ даласында қазақ хандығының құрылып нығайып территориясын қалыптастыруы бұл қазақ хандығының аяқталған уақыт болып саналады. Енді әр кезеңге тоқталатын болсақ, бізде бірінші кезеңде әдетте керей мен жәнібектің әбілқайыр ханынан бөлініп Моғолстан басындағы Шу өңіріне келуі керейдің хан болып сайлануы бірінші кезең болып саналады. Яғни 1457 жылдың күзі мен қытайларынан бастап 1453 жылдың көктем аралығын қамтиды. Енді бұл кездегі басты оқиғаларды сипаттап өтетін болсақ, сіздер білесіздер, есенін бұғаның, яғни Моғолстанның ханы керей мен жәнібекті қарсы алып болған Қозыбас жерінің билігі, ол жердің Балқаш көлі мен оңтүстік батыс жағалауы және Шудың төменгі ағысының бойымен өтетін алқаптар арқылы батысы Талас өзенімен шектесіп жатқаны белгілі. Бұл аймақ бір жағынан бұны берген жері бір жағынан есенбұғаның да өзбесебі болған еді. Ол бұл аймақ арқылы жүніс хан тарапынан келген болған жорықтардан қорғауға екінші жағынан әбілқайыр хан тарапынан болатын жорықтарда бұл жер белгілі бір қорған ретінде рөл атқарды. Сондықтан да қазақ хандығынан келген керей мен жәнібекті осы тұста пайдаланғысы келген еді. Одан кейін жазба деректердің жөнінде нақты айтпаса да, жазба деректер бұл жөнінде Елеуұлының аңызында осы бұған қатысты былай делінеді. Сырдың бойынан қышқан жылы қара түрде бір түмен елмен ауа көшкен ағайынды керей мен жәнібек сұлтандар қыс түсе мойынқұмға хан тауынан келген еді дейді. Яғни бұл жерде сол келген уақытын айтты. Керей мен жәнібек бастаған қазақтардың келген уақыты қышқан жылы екенін көрсетіп тұр сыр бойындағы. Яғни сол жылдарды есептеген кезде бізге жоғарыда ұсынған, яғни 58 жылға бұл сәйкес келіп тұр. Тәлеңгадағы күнтізбе бойынша есептеген кезде. Одан кейін осы яғни хан сайлануы да сол 1453 жылдың көктем айларының немесе наурыз айында болуы мүмкін деген тұжырым жасалды. Яғни бұл кезде енді керей хан болды, бірақ бұл жерде біз айта алмаймыз қазақ хандығы дербес хан болды деп. Себебі ол кезде ол дербес хан болу үшін нақты территориясымен халқы билік әулетінің ханы басқарылатын күшілігімен құрылымы өзінің жүргізетін дербес саясаты мен мемлекетке қажетті барлық шарттар жасалған жоқ еді. Сондықтан бұл тек басты бірінші кезең болып саналады. Сол осылайша біз бұл кезеңді бірінші кезең болып аяқтап отырмыз.
Одан кейін екінші кезең, яғни шартты түрде 1458 жылы көктем айларынан бастап 1461-62 жылдардағы Есенбұға ханның қайтыс болғанға дейінгі болып саналады. Яғни бұл кезде қандай маңызды оқиғалар болды дейтін болсақ, ең бірінші Моғолстанның батыс жағында мемлекет құрып алған орда ежелгі тайпаларға Әбілқайыр ханға наразы немесе қарсы шыққан көптеген халықтар Жәнібекпен керейге қосыла бастады. Екінші маңызды оқиға бұл Жүніс ханға қатысты оқиғалар еді. Осы Моғолстанның Есенбұған туысы. Сөйтіп қазақ хандығы сол жерде Моғолстанның ішкі саяси өмірде оқиғаларға тікелей араласпаса да саяси күш ретінде билік үшін күресуге күресуші топтар ретінде таныла бастады. Және қазақ хандығын олар біртіндеп осы жерде мойындай бастады. Яғни күшейе бастады келіп алған көрейін Жәнібек жігітіндеп күшейе бастады. Үшінші кезеңде қазақ хандығының құрылуының бұл 1460-1468 жылдардан бастап 1469-1470 жылдар аралығын қамтимыз. Себебі бұл кезде Есенбұғаның қайтыс болуы және оның мұрагері Құсмағанбеттің хан тағына келуімен Моғолстанның ішкі саяси өмірде үстіртер өзгерістер жүр. Және бұл өзгерістер әрине сол жерде құрылып отырған қазақ хандығына белгілі деңгейде әсерін тигізеді. Яғни бұл кезде тағы да басты оқиғасы деп атайтқа қарастыратын болсақ, бұрынғыдай Әбілқайыр хандығынан бөлінген халықтар керей мен Жәнібекке келуі тоқтамады, жалғаса берді. Хандықтың бұл адам санының көбеюіне алып келді. Екіншіден жаңағы Есенбұғаның мұрагері Досмұхамбет билеген кезде Моғолстанның ішкі саяси жағдайы нашарлап кетті. Оны сипаттаған кезде Мұхамбетқали Абдолладин өзі жақсы Мұхамбет ханды өте жақсы билеуші болды деп айта алмайтындығын білдіреді. Ханның жүргізген саясатының нақтылы принциптерінің болмауы әмірлердің арасындағы жікті ұлғайтып жібереді. Ал ол қайтыс болғаннан кейін енді әрине билеуші әмірлер жан жаққа таласып, таққа таласып, Ыстықкөл жақтағы Жүніс қолды қолдаса біреулері, екінші біреулері Досмұхамбет ханның жас құлы арқылы сол жаққа отыруы арқылы өздерінің саясаттарын жүргізеді. Міне мұндай жағдайда әрине Моғолстандағы жетісу жағындағы қазақтар қазақ хандығы біртіндеп сол жағдайда белгісіздене бастайды. Және тағы да осы үлкен оқиғаның бірі осы үшінші кезеңдегі Әбілқайыр ханның қазақ хандығына қарсы бағытталған жорығы. Жорықтың мақсаты Моғолстанда саяси жағдайды пайдалана отырып қазақ хандығын жою. Және Мауреннахрда саяси бытыраңқылықта Әбілқайыр ханның жорығын ұйымдастыруға қолайлы жағдайлар туғызды. Сөйтіп осы үшінші кезеңде қазақ хандығына басты қарсыласқа төнген қауіп оның қайтыс болуына байланысты сейіледі. Өзінің қалыптасу уақытында соңғы кезеңіне аяқтады. Енді төртінші кезеңіне келетін болсақ, қазақ хандығының құрылуы. Әбілқайыр хан қайтыс болғаннан кейінгі қазақ билеушілерінің шығыс дешті қыпшақ аумағындағы билігі толық орнағанға дейінгі қарақшақ. Яғни көшпелі өзбектер Әбілқайыр хан қайтыс болғаннан кейін көшпелі өзбектер елдерінде этно саяси ахуал мүлдем шиеленісіп кетеді. Әбілқайыр қайтыс болғаннан кейін билік өкілдері өкілдер арасында хан тағына иелене байланысты бірнеше тұтқын болып олар арасында күрестер мен қақтығыстар жүреді. Әрине бұл жағдайды пайдаланған шығыс дешті қыпшақтағы қазақ хандығы шығыс дешті қыпшақтағы шайбан әулетінің билігін жою үшін күрестерін жүргізеді. Жетісуда қазақ хандығы болса осы жылдары бұрынғы орда ежелгі ұлысының аумағына қайта келеді. Яғни жоғарыда айтып өткен бұрындықтың жорығы осы аумақтағы шайбанилік сұлтандарды үстемдігіне қарсы бағытталып сол аумақтағы оларды кетуіне мәжбүрледі. Осылайша бұрынғы өмірлеріне қайтып келген шығыс дешті қыпшақтағы қыпшақтың батыс солтүстік батыс өңіріндегі шайбан ұлысын толықтай жоюға кіріседі. Мінекей осылайша осындай қазақ хандығы туралы соңғы кезеңі осылай аяқталғандығы туралы
біз көрдіңіз қолдаймыз, яғни қазақ хандығының құрылуы біз соңғы кезең болып саналады. Енді осы жылдан бастап шығыс дәшті қыпшақтағы жеке дербес мемлекетке айнала бастайды. Бүкіл аймақтағы саяси қарым қатынастардың субъектісі ретінде көріне бастайды. Бәрін жоғарыда айтылған мәселелерді қосыла келе қазақ хандығының құрылуы бір оқиға болған жоқ, бір мезгілде қалыптасты дейміз. Бірнеше саяси оқиғалардан тұрған бірнеше кезеңнен тұрған үлкен тарихи оқиға деп санаймыз. Енді осы қазақ хандығына байланысты таласты пікірлерге келетін болсақ, сұлтан қазақ хандығының құрылған уақытына қатысты пікірлер 1469-1469 жылдар, яғни бөлінген жылда деп келтіретін болса, ал 1470-1471 жылдары хандықтың құрылуының аяқталған жыл деп көрсетеді. Яғни бөлінген жылды ол 1469 жылдар деп көрсетеді. Ал біз жаңағы жоғарғы деректе айтылғандай, соңғы кезде өздеріңізге белгілі Берекет Қарабаевтың қазақ хандығының құрылу тарихына қатысты монография шықты. Мұндағы деректерді сараптай отырып автор орта ғасырлық деректерді сараптай отырып бұл бөлінудің 1457 жылдың күз айында болғандығына туралы қорытынды жасады. Мұхаммед Хайдар жазып кеткен енді екінші мәселе Жәнібек пен Керей ханның Моғолстанға Әбілқайырдан ханы қашып кетуі деген әңгімеге келетін болсақ, бұл да талас болуда. Себебі бірақ Хайдар Мұхаммед Хайдар туралы солай жазған еді, Жәнібек хан мен Керей одан қашып Моғолстанға кетіп қалған еді. Енді осы пікірдің қашып емес, олар яғни оған басқаша сипат беретін авторлар келетін болсақ, Махмұд бен Уәлидің Бахыр аль-Асра шығармасында Керей хан мен Жәнібек хан бағыну мен мойынсынудан бас тартып отанынан кетіп қалады дейді. Яғни Әбілқайыр ханның жүргізге саясаты наразылық болып, наразы болды, оған мойынсынуды келмеді. Шәкәрім Құдайбердіұлының да Ақжол бидің өлімі жайындағы нұсқасына, яғни ауыз әдебиеті деректеріне сүйенеді. Керей мен Жәнібек сұлтандар көшпелі өзбек мемлекетінен Әбілқайырдың жазасынан қорқып Моғолстанға қарай бас сауғаламаған, қашпаған, керінше ханның әділетсіз шешіміне реніш білдіріп өкпелеп көшіп кеткен деп келтіреді. Екінші қазақ хандығының құрылуының саяси алғышарттарының бірі болған Ақжол би мен Қобыланды батырдың қақтығысы, яғни руаралық қақтығыстардың нәтижесі саяси туындаған саяси оқиға мен осы оқиғаға байланысты тағы қазақ сұлтандарының ренжі енді жалпы қазақ хандығы туралы әлде мүмкін тағы да деректер шығып, тағы да шын деректермен толығуы мүмкін, бірақ бізге деген қазіргі дейін бүгінгі дейінгі бар деректерді сараптай отырып осындай қазақ хандығының құрылуы жаңағы таңдай мәселелерді соңғы жылдар ретінде қарастырамыз. Келесі мәселе Қасым хандығы. Яғни енді бұл жерде Қасым хандығының өзі, Қасым хандығы оның кезінде қазақ хандығы туралы деректерді біз мына автордан аламыз. Әбілғазының Түрік шежіресі, Қыдырғали Жалайырдың Жылнамалар жинағы еңбегі, Бабырдың Бабырнамасы, Бинай мен Шадей Өзбек хан Исфаханның еңбегі, Махмуд ибн Уәлидің еңбегі алдарыңызда тұр, және Мұхаммед Хайдар Дулатидің еңбектері. Мұхаммед Хайдар Дулати енді осы Қасым ханның өмірге келуі туралы пікірлері бар. Қасым ханның туған жылын Мұхаммед Дулати жаңағы 45-ші жылы дейді, 1446 жылы десе, сұлтан Қасым ханды 1445 жылы шамасында туған деп санайды. Ал алғаш рет Шайбанинамада Қасым хан туралы мынандай дерек айтылған: бұрындық хан әскер ішінде ең атақты баһадүр, әлегеде сұлтанның ханы деп мәлімдеді. Соңғы деректерге назар аударатын болсақ, мына Тегерандағы Қажы Хусейн Малек кітапханасынан табылған парсы тіліндегі деректе, яғни 1478 бектен тұратын 16-18 ғасырлардағы сефевидтер әулетінің тарихы жазылған деректе осы Мұхаммед Қасым ханның Мұхаммед Шайбани хан арасындағы екеуінің қарым қатынасы, өзара одақ болуы мәселелері айтылады. Сонда қарап отырсақ, бұл деректен Шайбани ханмен де Шайбани ханмен Қасым хан арасында, яғни қазақ хандығын нығайту мақсатында ол бейбіт қарым қатынас ұстаған көптеген
адамдармен, елдермен жақсы қарым қатынас ұстағанын көрсетеді. Мына жерде Мұхаммед Шайбани хан Қасым ханнан Иранның шахынан Қорасанды тартып алуға көмек сұрап 6000 әскер сұраған кезде оған Қасым ханның жауап ретінде 8000 әскер бергендігі. Яғни Шайбанилық Мауреннахрмен сол жаңағы Шайбанмен осындай достық қарым қатынаста болғанда, бірақ кейінгі деректерде айтылады, Шайбани бұл осы кездегі несін оның Қасым ханның өзіне қарсы шыққандығы туралы. Қасымның биліктегі дәуірі қазақ ханының Шайбанилық Мауреннахрмен сыр бойындағы қалаларды иелену үшін жасалған саяси қарым қатынастар мәселесіне байланысты. Қасым хан тұсында қазақтар өзбектермен қарсыласып соғысқанмен олармен қызыл басты Сефеви әулетін, яғни Исмаил шаққа қарсы соғысқандығы туралы атық айтты да өзінің мақаласында көтереді. Яғни өзбектермен мына дерек бойынша 1513-1514 жылдары қазақтар өзбектермен бірігіп Сефевидтерге қарсы соғысқан болады. Яғни отырарды билеген өзбек сұлтаны Жәнібектің Қасым ханнан көмек сұрауы, Қасым ханы оған көмектескен өзінің баласы Әбілқайырды Исмаил шаққа көп әскерді бастатып жіберуі, бұл да осы атығай бетпеші өзінің берегіне оқтады расына көйкендігін. Сол осылайша қазақ хандығының Қасым хан тұсындағы Мауреннахрмен саяси қарым қатынасының жемісті болуы оның оңтүстік және оңтүстік батыстарындағы территориясын кеңейтіп қана қоймай, сонымен бірге батыстағы саяси қарым қатынастар жөніндегі мүмкіндік береді. Сөйтіп қазақ хандығының құрылғанына Еділге дейінгі жерлердің қосылуы қазақ тайпаларының этникалық территориялық біріктіруге маңызды кезең болды. Бірақ бұл кезең Мәскеу үшін қауіпті бола бастайды. Күшейген хан қазақ хандығы туралы сол кезде Еуропаға дейін мәліметтер деректер тарап хабарлар тарап жатыр. Енді тағы да осы Қасым ханның қайтыс болған жыл туралы да бірнеше пікір бар. Дырғали Жалайыри Қасым хан 76 жасында қайтыс болды дейді. Яғни бұлай есептейтін болсақ, жаңағы 45-ші жылдар дүниеге келгенін келтіретін болсақ, бұл 1521 жылға келеді. Және Мұхаммед Хайдар Дулатида Қасым ханда, бірақ 1518 жылы қайтыс болды дейді. Тарихи Мұхаммед тарихшы 1523-1524 жылдары қайтыс болды дейді. Ал Есейдің жасаған сілтемесіне сүйене отырып, Кәрібаев тарихи деректер салыстыра отырып, Қасым ханның туған жылын 1521 жылы сақтайды. Жалпы алғанда сонымен қазақ хандығы 16-шы ғасырдың бірінші ширегінде Шайбанилер әулетінің саяси қарым қатынастарының басында жағдай келтіргендей сыр бойын қазақ хандығына қосты. Бірінші сыр үшін күрестің бірінші кезеңі аяқталды деуге болады. Одан кейін Қасым хандығы жоғарыда айтылғандай кезінде қазақ хандығы күшейіп және ол ішкі саяси тұрақтылықты реттеу үшін Қасым ханның қасқа жолы деп аталатын заң ережелерін шығарғандығы. Бұндағы мәселені де бірінші жеті Жолдасбаев зерттеуші Жолдасбайұлы қасқа жолдың Қасым ханның қасқа жолын төмендегідей көрсетеді, яғни мүлік заңы, қылмыс заңы, әскери заңы, елшілік жоралары, жұртшылық заңы деп. Міне осы заң арқылы елдік тұтастығын сақтай отырып Қасым хан сыртқы саясатта белсенді әрекет етеді қазақ ханының тұсында күшеюі. Келесі хан Хақназар. Хақназар хан туралы да бізде 16-шы ғасырдағы 9 хан билеген болса, соның ішіндегі 3 тұлға ерекше орын алатын тұлғалар болып саналады. Соның бірі Қасым хан, одан кейін Хақназар хан және Тәуекел. Хақназар хан туралы осы қазақ хандығының құрылуы туралы зерттеушілердің бірі Еремин Зернов Хақназарды хандық тарихындағы қайта өрлеудің басты тұлғасы деп бағалайды. Өмірге келу туралы айтатын болсақ, Мұхаммед Хайдар Дулати бойынша Қасым хан 1518 жылы қайтыс болған болса, онда Хақназар 1519 жылы дүниеге келді деп есептейді. Тарихшы Зафари Қасым ханды 23-24 жылда дүниеге келді деп есептейді. Ал Есин орыс деректерінің мәліметтеріне сүйене отырып, Қасым ханның қайтыс болған жылы 1521 жылы есептейді. 27 жылы Хақназардың дүниеге келген жылы есептейді. Сонда бұл жерде жалпы Хақназардың көптеген деректерде ол билік еткен жылы анық айтылса, өмірге келгені туралы нақты бір жыл әртүрлі пікірлер қалыптасқан.
Ауыз әдебиетінде Хақназардың қазақ билігіне келгенге дейін Ноғайлар мен башқұрттардың ханы болды деген деректер бар. Мұны башқұрт старшыны Мулакаев пен Левшиннің аңыздарына дағы Хақназар хан жөніндегі мәліметтерді жазба деректермен салыстыра отырып, Леонид Зернов оның қазақ ханы Хақназар екендігін дәлелдейді. Хақназар хан туралы тұжырма айтушы тарихшылар да осыны бұл мәліметті дерегі жоққа шығарды. 1949-1949 жылы шыққан Қазақстан тарихында да бұл тұжырым, яғни Хақназар хан өзінің балалық және жасөспірім дәуірін Ноғайлар арасында өткізді. Енді бұл жерде де бұл неге олай болды дейтін болсақ, яғни Хақназар хан Қасым хан қайтыс болғаннан кейін одан кейінгі саяси тартыстарда оның балаларына қауіп төніп те, сөйтіп қауіп төніп оны жас кезінде Қасым хан жақтаушылар апасының есіне қарауына жаңағы Ноғайлар арасында жүріп сол жаққа өсті деген мәліметтер бар. Құтқару үшін қауіптен құтқару үшін, себебі ол кезде білесіздер баланың жаңағы ханның ұрпағы таққа отырып қалмауы үшін оны көрмей сол балаларға дейін қастандық жасалатын еді. Липалов Хақназар ханның башқұрт жөніндегі билігін былайша баяндайды. Сонымен Шейх Мамай өзінің тәрбиеленушісі әріптесі Хақназарды башкирияға жібереді. Оның басқару кезінде башқұрттарда Ноғай үстемдігінің жүйесі толығымен қалыптасып болды дейді. Яғни Хақназар ханның қазақ тағына келгенге дейін өмір Ноғайлар арасында Шейх Мамайдың арасында өтті және башқұрттардың ханы болған туралы билікке келуіне келетін болсақ, қазақ хандығындағы жағдайды Ноғай ордасы тез пайдаланады. Яғни Қасым хан қайтыс болғаннан кейінгі қазақ хандығы әлсіреп қалады. Сол кезде Ноғай ордасы тез пайдаланды. Бұл туралы Депавлов былай деп жазады: Ноғай соғысының Ноғайлар үшін нақты нәтижелерінің бірі қазақ тағын иеленуге мүмкіндік болды. Дәл осы кезде таққа Хақназар отырғызылады деген. Демек Хақназардың қазақ хандығына тағына келген жылы 1538 жылы белгіленген. Бұны көптеген деректер растайды. Алғашқы енді Хақназар ханның билігінің алғашқы 10 жылдығы туралы мәліметтер өте аз, деректерді кездеспектеуге де болады. Ал Абу Сейтраны көрсету бойынша Хақназар хан туралы алғашқы жазбалар бұл 1548-1549 жылға сәйкес келеді. Яғни Хақназар ханның қазақ хандығының сыртқы саясаттағы белсенділігі 16-шы ғасырдың екінші жартысында көріне бастайды. Яғни көрші елдердегі саяси қайшылықтарды Хақназар жақсы пайдалана біледі. Бұл кездегі олардың батыстағы көршісі Ноғай ордасы, оңтүстіктегі басты қарсыласы Мауреннахрдағы Шайбан әулетінде, ал шығыс Түркістанда Шағатайлық Абдыррашид хан еді. Осы Абдыррашидтің қайтыс болғаннан кейін де қалыптасқан ішкі саяси жағдайларды қазақ хандығы өзіне пайдаланып бұрынғы жоғалтқан позицияларын қайта осындай шебер ол осындай жағдайларды көрші елдердегі саяси жағдайларды шебер пайдалана отырып қазақ халқының этникалық аумағын қайта жаңғыртуға тырысты. Батыс пен солтүстіктегі көршісі Хақназар ханның сол кездегі сол шекараларды қалпына келтіру үшін Ноғай ордасымен бір хандығымен тікелей қатынастарға түседі және Қырым Мәскеу билеушілерімен байланыстар орнатады. Оның даңқы бұрынғы Алтын Орда аумағындағы саяси өмірде өте танымал болды. Яғни бұрынғы Алтын Орда территориясында Хақназар ханның билік тұсында қазақ хандығының жүргізген саясатының тағы бір басты бағыты оңтүстік және оңтүстік шығыс еді. Яғни Сырдария өзенінің орта төмен ағысы бойындағы жерлер мен қалалар қазақ хандығы үшін өте маңызды еді. Осы аймақтарды Хақназар хан қазақ хандығына қосады. Қазақ хандығына дейін бұған дейін де одан кейін де осы сыр бойы үшін көптеген соғыстар жүргізіп келгендер белгілі. Мәшһүр неке осылайша қазақ хандығын бұрынғы Қасым хан деңгейіне дейін жеткізіп дамытқан күшейткен Хақназар туралы оның жеке тұлғасының жеке қолбасшылық ерекшелігі туралы да көптеген авторлардың мәліметтері бар. Соның бірі мәшһүр Жүсіп өзінің еңбегінде Хақназар ханға қайраты батыр хан деп бағасын берген. Ол Хақназар ханды орыс авторларының еңбегіне сай Хақназар хан деп жазады және былай деген мәлімет келтірілген: Қасым ханнан соң баласы Хақназар хан болды. Бұл Хақназар өзбек ханы Шайбаниларды жеңіп Ноғай ханы Көшімді қорғалады, орысқа тығылдырып аз уақытта орыс дүниесі Шайбан
Ақназарға елші салып, сауда араластырып, керуен қатынастар үшін елдесіп, Ақназар қазақты Қасым хан тұсындағы халқына бір келтірді. Ал сұлтан болса, Ақназар ханның тарихи болмысын былайша түйіндейік. Ақназар хан әкесі секілді кең көлемдегі саяси қайраткер болды. Ол шынында ұлыдалық күшпенлерінің күнделікті өміріне қажетті талаптарды мемлекеттің саясатын ұштастыра білген ақылды әрі шебер билеуші бола білді. Ол саяси жағдайларды өте дәл сезіне білді және өз елінің артықшылығын тиімді қолдана алды дейді. Мінекей көріп отырғандарыңыздай, сонымен бізде 16-шы ғасырдағы қазақ хандығының тарихы осындай ұлы тұлғалардың есімімен тығыз байланысты екен. Ол Қасым хан және Ақназар хан. Бұл кезде қазақ хандығы бұрынғы күшейіп территориясындағы көрші иеліктердің этникалық аумағын кеңейтеді. Және ал бірінші сұрақ бойынша айтылғандай, жоғарыда мен келтірдім, қазақ хандығының құрылуы мәселесі әлі жаңа деректермен толығуы мүмкін. Бірақ бізге дейінгі деректер бойынша да 15-ші ғасырда құрылған қазақ хандығы біздің бүгінгі тәуелсіз еліміздің маңызды тәуелсіздік еліміздің тарихындағы маңызды кезең. Алдарыңызда сұрақтар беріліп отыр дәрістер бойынша. Мұны сіздер дайындалып отырсыңдар. Жақсы, осымен мен дәрісімді аяқтадым. Сау болыңыздар.